Қазақ мәдениетін шетелде насихаттайтын мәңгілік мұратты жоба қолға алынатын болды. Мәдени және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлының мәлімдеуінше, жаңа жоба Қазақстанның мәдени мұрасын әлемдік мұралар қорымен ықпалдастыруға бағытталады. Бұл туралы Айқын газеті хабарлады. Біздің мәдени мұратты керемет бағдарламамыз, ішкі біртетіктілігіміздің дамуына үлес қосқан болса, мәңгілік мұра жобасы Қазақстанның өнері мен мәдени құндылықтарын әлемдік қауымдастыққа насихаттауды көздейді, деді министр. Министрлік Экспо шарасына арнайы жоспар құрды. Соған сәйкес, Экспо 2017 көрмесінде Қазақстанның әлемдегі тарихи және геосаяси маңызы туралы таныстырылымдар өткізіледі. Іс барысында Астана Еуразия жүрегі бренді қалыптасады. Осы бренд елорданың жаңа мәдени инфрақұрылымының дамуына және мәдени туристік кластерінің қарыштауына серпін береді, деді Арыстанбек Мұхамедиұлы. Батыс Қазақстандық облыстық Орал өңірі газетіне басылған Бөкей ордасы тарихи музей кешенінің директоры Ғайса Махимовтың мақаласы елді елең еткізді, деп хабарлайды Бақ.кз-ге сілтеме жасай отырып Алматы ақшамы газеті. Автор мақаласында Жәңгірдің хан сарайындағы алғашқы ұйымдастырған қару-жарақ палатасында болған қарулар жайлы мәселе көтерді. Шынымен де қару-жарақ палатасындағы хан әулетінің қадір тұтатын құнды заттары Жәңгір хан өлгеннен кейін қайда кетті, кім қолданды, қазірге дейін сақталды ма деген сұрақтарға шешім табылмауда. Бұл сауал тарихшыларды ойландырары сөзсіз. Тарихи тұрғыдан құнды жәдігерлерді ата қонысқа қайтару үшін Бөкей ордасы тарихи музей кешені директоры іздестіру жұмыстарын қолға алды. Бастамалары нәтижелі болып, орыс зерттеушілері жазбаларында көрсетілген Жәңгір ханның қару-жарақ палатасында болған Әбілхайыр әулетінен Бөкей және Жәңгірдің хан тағына отыруына орай Ресей патшалары берген қылыштары табылды. Ғайса Махимов Ресейден шығатын Мир музейі журналындағы «Музей истории и культуры крымских татар» «Ханский дворец» деген мақаланы кезіктіреді. Бұл мақалада көптен бері іздеген хан Жәңгірдің 1823 жылы таққа отырған кезінде Александр I патшаның сыйға тартқан қылышы туралы айтылған екен. Осы мәліметтерге сүйене отырып, ғаламтор арқылы қару-жарақ экспозициясы туралы түсірілген деректі фильмді табады. Ішінде мақалада жазылған Александр I-нің Жәңгір Сұлтанға хан дәрежесіне көтерілуіне байланысты сыйға тартқан қылышы да тұр. Экспозицияны таныстырып жүрген экскурсия жүргізушісі құнды жәдігерді Бөкей хандығынан қалған деп айтып өтті. Ұлттық музейде премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған мәңгілік ел триптихының таныстырылымы өтті, деп хабарлайды Егемен Қазақстан газеті. Шараға мәдениет және қоғам қайраткерлері, белгілі тарихшы ғалымдар, өнер жанашырлары қатысты. Шарада Ұлттық музейдің директоры Дархан Мыңбай: «Бұл туындылар біздің еліміздің мәңгілік екендігінің көркемдік көрінісі және де оның Ұлттық музейдің төрінен орын алуы біз үшін үлкен мақтаныш. Ұлттық музейге сый тарту акциясы нәтижесінде 700-ге тарта құнды жәдігерлер қолымызға тиді. Бұдан төл тарихымызға деген айрықша құрметті көреміз», дей келіп, сөз кезегін премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевқа берді. «Өздеріңіз білесіздер, бұл жыл Қазақстан үшін ерекше жыл. Биыл біз Қазақ хандығының 550 жылдығын атап өтеміз. Жалпы алғанда, жыл соңына дейін еліміздің түкпір-түкпірінде осы айтулы датаға байланысты 200-ден астам іс-шара өтеді. Негізгі мереке Астанада 11 қыркүйекте тойланса, 9-10 қазанда Тараз қаласында жалғасатын болады. Шет мемлекеттердегі Қазақстан елшілері арқылы да біраз жұмыстар жүргізіліп жатыр. Астанада өтетін негізгі шараға шетелдік ғалымдар мен саясаткерлерді шақырсақ деген ойымыз бар. Бұл жердегі біздің мақсат тарихымыздың терең және болашағымыздың кемел екендігін таныту», деді вице-премьер. Барлық іс-шаралар белгіленген мерзімде өтетінін жеткізген Бердібек Машбекұлы, сонымен қатар оған еліміздің өзге өңірлері де үлес қосатынын, кәсіпкерлердің де барынша атсалысып жатқанын тілге тиек етті. Ұлттық музейде тұсауы кесіліп отырған мына картина сол мерекеге лайықты тарту болмақ, деді премьер-министрдің орынбасары. Туынды авторлары тұңғыш президенттің көркем бейнесін оның жеке қасиеттері арқылы емес, бірінші кезекте тұлғаның әлемдік деңгейдегі тарихи ауқымын көрсету негізінде ашуға ұмтылған. Айта кету керек, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, белгілі қылқалам шебері Ерболат Төлепбай басшылық еткен осынау жобаны жүзеге асыруға Ағымсалы Дүзелханов, Қазақбай Әжібекұлы, Айдар Жамхан және Айдос Шахмардан сынды кескіндемеші азаматтардың атсалысуы шынайы шабыттан туғанын дәлелдейтін дәйектер.